Сәлем достар, Ассалема арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге мен Ақжарқын. Бүгінгі видеоблогымызда өте дәмді консервідегі балықтан пирог әзірледік. Видеоны аяғына дейін көріңіздер. Бізге пирогымызға ең алдымен консервідегі балық керек болады. Мынадай кез келген, мысалы мен горбушаны алдым, немесе сайра дегені бар. Кез келген осындай консервіленген балықтың бір осындай қалыбын аламыз. Және 2 асылған жұмыртқа қосамыз, және 1 тал пиязды 4 бұрыштап турап, және бұны майға қуырып алдым. Және тұз қосамыз. Пирогымыздың салмасы дайын. Пирогымыздың қамырына 250 грамм бөлме температурасында айран керек болады. Және айранымызға 1 жұмыртқа қосамыз. Кішкене тұз себеміз. Bir шай қасық ұн қопсытқыш қосамыз. Жақсылап араластырып, 1,5 стакан ұн қосамыз. Араластырып болды. Осындай қатық тәріздес масса болу керек. Формамызға пергамент қағазын төсеп алдық. Формамның диаметрі 23 сантиметр. Қамырымызды салып шығамыз. Ең бетіне үккіштен өткізілген сырымызды сеуіп шығамыз. Алдын ала 180 градуста қызған пешімізге 30 минутқа пісіріп аламыз.